Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы зергерлік бұйымдар. Ребята, тема сегодняшнего урока – ювелирные изделия. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: зергер – ювелир, мыс – медь, құжат – документ, тиын – копейка, маңызды – важный. Чтобы правильно произнести слова, повторяем за мной. Зергер, мыс, құжат, тиын, маңызды. Енді жаңа сөздерді дәптерге жазып аламыз. Келесі суреттерге қараймыз. Бұл суретте зергерлік бұйымдар бейнеленген. Зергерлік бұйымдар металдардан әшекейленіп өңделеді, тастармен безендірілетін бұйым. Зергерлік бұйымдарға жүзік, білезік, сырға, алқа жатады. Енді бірінші тапсырма. Ойланып, мүмкіндігінше сұрақтарға жауап бер. Ребята, в первом задании вам нужно будет подумать и по возможности попробовать устно ответить на эти вопросы. Бірінші, зергер деген кім? Ол не істейді? Кто такой ювелир и что он делает? Екінші, зергер болу үшін адамға қандай қасиеттер керек? Чтобы стать ювелиром, какими качествами должен обладать человек? Үшінші, зергер қандай заттарды жасайды? Какие изделия делает ювелир? Сұрақтарға ауызша жауап береміз. Келесі төртінші тапсырма. Түсініп оқы. В этом задании мы с вами прочитаем текст, как делается ювелирные изделия. Бірге оқимыз. Алдымен құтыны қыздырамыз. Содан соң алтынды саламыз. Оны ерітеміз. Алтынға мыс пен күміс қосамыз. Бұл сонда сапалы болады. Одан кейін еріген алтынды жіп секілді созамыз. Содан кейін оны керекті мөлшерде кесеміз. Ең соңында майыстырып шынжыр жасаймыз. Әзірге осы жетеді. Сендер нағыз зергер болғанда жүзік беремін. Ол жүзік маңызды құжат. Зергер екендеріңді растайды. Керемет, біз көне тиындарды өзіміз жасап аламыз. Бүгін емес, ертең жасаймыз. Диалогты тағы бір рет оқимыз, аудармасымен бірге. Теперь, ребята, обратите внимание на выделенные слова. Келесі, бесінші тапсырма, сәйкестендіріп оқы. Вам нужно здесь правильно соединить предложение. То есть нужно предложение прочитать в правильном порядке. Мысалы, ең алдымен, сначала, что делается в тексте? О чем говорится? Сначала нагревается емкость, да? Значит, ең алдымен құтыны қыздырамыз. Дальше. То есть таким образом нужно продолжить задание. Задание устное. Келесі. Есте сақта, яғни грамматика. Сегодня будем проходить глагол в будущем времени. Глаголы будущего времени в казахском языке образуются с помощью суффиксов «а», «е» и краткие. И нужных окончаний. Мысалы, возьмем слово «бару». То есть нам нужно определить основу. Для этого мы отбрасываем суффикс «у». Основа глагола будет «бар» – «пойти». К нему добавляем суффикс будущего времени «бар», «а». И нужное окончание «д». То есть окончание третьего лица здесь. «Барад», то есть «пойдет». Следующее слово «келю», основа «кель». К нему добавляем суффикс «е», так как слово «кель» мягкое, и окончание «д» мягкое,
получилось келеді. Значит, придет в будущем, да? Следующее слово ойнау, корень ойна. К нему добавляем суффикс и краткий. Почему? Потому что слово ойна заканчивается на гласную букву. Ойнай и окончание д. Твердое д, потому что слово ойна само по себе твердое. Получилось ойнайд, что означает поиграет. Түсінікті балалар. Еще раз внимательно прослушайте правила. Енді келесі тапсырма. По этому правилу вы должны выполнить вот это вот задание письменно. Вам нужно эти глаголы образовать в будущем времени по данному образцу. Мысалы, уялу. Корень уял, суффикс будущего времени а и окончание третьего лица д. Значит, уялады. Перевод постыдиться. Остальные слова нужно точно так же разобрать и образовать в будущем времени. Келесі үй жұмысы. Үй жұмысында сен анаңа қандай зергерлік бұйым сыйлайсың, соның суретін сал. Вам нужно нарисовать ювелирные изделия, которые хотите подарить своей маме. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.